Биыл Түркістандағы қасиетті мұра Тайқазанның тарихи отанына оралғанына 32 жыл толып отыр. Осыған орай Қожа Ахмет Яссауи кесенесінде құт пен берекенің символы Тайқазан атты көрменің ашылу салтанаты өтті. Көрме елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру, Ұлы даланың жеті қыры бағдарламалық мақаласында көрсетілген Ұлы даладағы ежелгі металлургия бағытын насихаттауға негізделген. Жалпы Тайқазан 1399 жылы Тұранның билеушісі Әмір Темірдің бұйрығымен әзірленген. Құнды жәдігер жеті түрлі, яғни алтын, күміс, мыс, қола, қорғазын, мырыш, қалайы металдар қосындысынан құйылған. Тайқазанның өзге елден тарихи отанына оралуына мемлекет және қоғам қайраткері, ғалым-этнограф Өзбекәлі Жәнібековтің сіңірген еңбегі ерекше. Бүгінде ел ағаларының тарихи шешімдері мен өнегелі істері кейінгі ұрпаққа үлгі болып қала бермек. Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне Тайқазанның өзге елден уақытша барып келген уақытын бүгінгі күнде 32 жыл уақыт өтіпті. Барлығымыз білеміз, 1935 жылы қазіргі Санкт-Петербург қаласы, ол кезде Ленинград, Иран шеберлерінің 3-ші халықаралық конференциясында Тайқазанды 3 ай уақытқа көрмеге алып кеткен болатын. Енді араға 54 жыл салып, қоғам қайраткері, этнограф ғалым, ел жанашыры Өзбекәлі Жәнібеков ағамыздың пәрменімен, сол кісінің көмегімен елге қайта оралды, осында алып кеп орналастырылды. Бүгінгі таңда Тайқазанның айналасында керемет іс-шаралар, байқаулар өтіп жатады. Олардың басы қасын сіздер қазіргі осы жерге қойылған 50-ден астам жәдігердің, суреттердің, болмаса бір жаңағы жасалған ұсталардың қолымен жасалған Тайқазанның көшірмелері арқылы көріп отырсыздар. 1864 жылы саяхатшы, суретші Кунның жақсы керемет суреттері бар. Осы жерде тарихи суреттердің барлығы қойылған. Енді Тайқазанға келетін болса, 1399 жылы осы Түркістаннан 25 шақырымдағы Қарнақ елді мекенінде құйылған Абдул-Азиз Шарафуддин Тебризи атты ұстаханасында құйылған. Барлығымызға белгілі Әмір Темірдің пәрменімен осы кесенеге сый ретінде табысталған. Сол уақыттан бері Тайқазанның сақталуы ғасырдан ғасырға, жылдан жылға керемет бір үрдіске айналған. Әлде де оны келешек ұрпаққа жеткізу біздің міндетіміз деп білеміз. Қазіргі енді жаңа технологиялар шығып жатыр, жаңа технологиялар заманы. Сондықтан арғарай да осы Тайқазанды сақтауға, барынша келесі ұрпаққа бүтіндей жеткізуге біз атсалысамыз. Музей тарапынан оған үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұрын халықтың арасында енді Тайқазанды бұрын ұстап көруші едік, қасына жақындап барушы едік деген сияқты сұрақтар туындап жатады. Оның бір себебін айтып кетейін. Адамның қолы бұл ең бір жаңағы осындай құнды жәдігерлерге ең бір зиянкес нәрсе, бұл адамның қолы. Келген кісілер сипап көріп жатады, ұстап көріп жатады, түртіп көріп жатады. Оның барлығы бұндай өте құнды жәдігерлерге, өте ескі жәдігерге өзінің бір зиян тигізіп жатады. Сол үшін де біз оны қоршап, жан-жағын және биіктетіп қойдық, адамның қолы жетпейтіндей.